Оңтүстік Корея, Италия, Жапония, Сингапур, Иран, Таиланд, АКШ, Малайзия және Вьетнам. Еліміздің бас санитар Жандарбек Бекшин коронавирус ошағы саналатын Қытайда есепке алмағанда осы 9 мемлекетте індеттің таралу қаупі жоғары дейді. Сондықтан отандастарымызды бұл елдерге саяхат жасаудан бас тартуға кеңес беріп отыр. Коронавирус тарағалы мұқым әлем бойынша барыс келіс қиындады. Сайып келгенде бұл туризм секілді біраз саланың дамуын тежеп, Мысыр секілді, Түркия секілді талай біраз елдің талай компанияларын шығынға батырды. Бұл тақырыпты әріптесім Жұлдыз Атайгелдиева шартарап айдарында тарқатып айтуға дайын. Жұлдыз, осы коронавирустың кесірінен біздің елден сыртқа саяхаттайтын азаматтардың қатары азайды ма, көбейді ме, осындай бір статистика бар ма деген сауал. Иә, Бауыржан, жергілікті туристік компания өкілдерінің хабарлауынша, оңтүстік шығыс Азия елдеріне ағылған қазақстандық туристердің саны азайған. Сондай-ақ, соңғы күндері отандастарымыз Италияға жоспарлаған сапарларынан бас тартып жатқан көрінеді. Бұл туралы шартарапта айтамын. Коронавирустың кесірінен Вьетнамның туризм саласы биылғы жылдың алғашқы 90-ында 4 миллиард долларға дейін жоғалтуы мүмкін. Жергілікті биліктің болжамы осындай. Жалпы соңғы жылдары елдің туризм саласы қарқынды дамып келеді. Былтыр мұнда келген шетелдік саяхатшылардың саны 18 миллионнан асқан. Бұл 2018 жылмен салыстырғанда 16,2%-ке көп. Осы 18 миллионның 30%-тен астамы қытайлық туристер. Қазір олардың қарасы көрінбейді. Жалпы оңтүстік шығыс Азияға Еуропа елдерінен келетін демалушылар да азайған. Көрші Таиландта да ұқсас жағдай. Мұнда жалпы ішкі өнімнің туризмдегі үлесі 20%. Сондықтан саяхатшылардың азаюы мемлекет экономикасына ауыр соққы екені айтпаса да түсінікті. Енді Вьетнам мен Таиландтағы қонақ үй иелері бағаны 25-30%-ке төмендетпек. Батыс елдерінен келген саяхатшылар көп зат сатып алады, десе де ең көп сауда жасайтын бұл қытайлық туристер. Әдетте күніне 4000-5000 бат табатын едім, алайда қазіргі кезде табысым 1000-2000 баттан артылмайды. Бұл оңтүстік шығыс Азиядағы жағдай. Коронавирус қазір Еуропаға да үрей салған. Әсіресе Италияда соңғы бірнеше күн ішінде ауру жұқтырғандар саны күрт артты. Сөйтіп Азия өңірінен тыс жерде Италия COVID-19 вирусын жұқтырғандар саны бойынша бірінші орынға шықты. Қазіргі кезде саяхатшылардың Венеция қонақ үйлеріне жасаған тапсырыстарынан бас тартып жатыр. Былтыр күзде осы шаһар соңғы жарты ғасырдағы ең алапат су тасқынынан зардап шеккен болатын. Сөйтіп туристер саны айтарлықтай азайған. Енді жергілікті мейманханалар иелері үшін коронавирус жығылған үстіне жұдырық болды. Айта кетерлігі, Италия Еуроодақ экономикасы үшін үшінші маңызды мемлекет. Сондықтан бұл елдегі ахуалдың кәрі құрлыққа әсері айтарлықтай болатыны анық. Мен Венецияға карнавалға арнайы келгенмін, алайда билік оны тоқтатып тастады. Мен сияқты алыстан жол жүріп келгендері не істейді? Негізі менің ойымша, адам вирусты дүкенге барғанда не далада жүріп ақ жұқтырып алуы мүмкін. Біздің қала қауіпті аймақтардың қатарына кіріп отыр. Мен мектепте жұмыс істеймін. Қазір қауіптің күшеюіне байланысты сабақтар тоқтатылды. Билік қаладан кетуге тыйым салды. Мұны полицейлер қатаң бақылап отыр. Италиядағы жағдайдың ушығуына байланысты Франция билігі арадағы шекараны жабу мәселесін қарастырып жатыр. Мұнда тіпті коронавирустан бір адам көз жұмған. Осындай жағдайлардан кейін туристер саны 30-40%-ке азайды. Соңғы мәлімет бойынша Канар аралдарында 1000 адамдық қонақ үйде карантин жарияланған. Өйткені Италиядан келген турист вирус жұқтырғаны анықталды. Ол әйелімен бірге мейманханада бір апта тұрған екен. Науқас ауруханаға жеткізілді. Ал қонақ үйдегі 1000 адамға мейманхана аумағынан шығуға тыйым салынды. Қонақ үй басшылығы карантин туралы жария етті. Бізге мейманхана аумағынан шығуға болмайды. Жан жағымызды полицейлердің көліктері қоршап тұр. Негізі қонақ үй қызметкерлері бізге барынша көмек көрсетіп жатыр. Біз бүгін үйімізге қайтуымыз керек еді, алайда әлі осында қалатын түріміз бар. Әлемдегі жағдай өз елімізді де алаңдатып отыр. Туристік компанияларымызда саяхатшылардың азайғанын мойындайды.
Клиенттер оңтүстік шығыс Азияға шудан қорқып отыр. Сондықтан туристер саны азаюда. Соңғы бірнеше күн ішінде Италияға сапар шегуден бас тартқандар бар. Десе де Италияға әуе сапарлары тоқтатылған жоқ. Қазір жұмыс тобы денсаулық сақтау министрлігімен байланыста. Ал көрші Ресейде туристік операторлар коронавирус салдарынан 590 миллион рубль шығынға батқан. Енді бұл компаниялар биліктен шығындарын өтеп беруді сұрап отыр. Бауыржан, менде бар ақпарат, осы сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Жұлдыз. Жалғастырайық.